Шымкентте жүк көлігі екі азаматты қағып мерт қылды. Қайғылы жағдай кеше кешкісін Алматы, Ташкент, Термез тас жолының бойында болды. Жүк көлігінің тізгінінде Сарыағаш ауданының 20 жастағы тұрғыны болғаны анықталды. Ол қазір уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу басталды. Бірнеше сараптамалар тағайындалған, және де қазіргі таңда полиция қызметкерлері екі қаза болған тұлғасын анықтау мақсатында жұмыс атқарып жатыр.